Таиланд астанасы Бангкокта қаруланған жастар үкіметке қарсы демонстранттарға оқ жаудырды. Шабуыл нәтижесінде 4 адам жараланып, ауруханаға түскен. Содан кейін белгісіз біреулер шерушілердің ортасына қолдан жасалған жарылғыш зат тастап, тағы бірнеше адамды жаралады. Екі оқиғаға байланысты қалада қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, тергеу жүріп жатыр. Елде парламенттік сайлау ақпанның 2-сінде өтуі тиіс. Алайда оппозиционерлер премьер-министрден оған дейін биліктен кетуді талап етіп жатыр. Манифестанттардың пікірінше, қазіргі үкімет басшысы Инглак Чинават жемқорлық үшін айыпталған және биліктен аластатылған туған ағасына ел басқартып отыр.